Менен де өтті осы өмір. Осындай атаумен Алматыда көрнекті ақын Қазақстан жазушылар одағының мүшесі Есенқұл Жақыпбековті еске алу кеші өтті. Марқұм тірі болғанда бүгін жырын сүйген, өнерін қолдаған халқымен 60 жасын тойлар еді. Әйтсе де ұлт өнерін ұлықтап, қашанда халқымен бірге жүрген есілдерді елі ұмытпақ емес. Әдеттегідей өмірден озғанына жыл өткен соң ғана емес, арада 2 ай өтсе де ақынын сағынған ағайын абзал азаматтың мұңды да болса мерейтойын атап өтті. Есенқұлдың жырын, әзіл қалжыңын, айтысын аңсаған әдебиет сүйер қауым көп жиналды. Заманда шайырлар мен ізін басқан ақын інілері естеліктер айтып, жырларын оқыды. Жалпы Жақыпбеков қазаққа суырып салма дарынымен танылған айтыскер. Сүйінбай мен Жамбылдың жұрнағы, Жетісудың жыр дүлділі 30 жылға жуық айтысып, айтыс өнерінде өз өрнегін қалдырды. 1984 жылы республикалық телевизиялық ақындар айтысының тұңғыш лауреаты атанды. Бірнеше жыр жинағын шығарып, қаладан жырақ қарапайым өмір кешті. Елінің еркесі болған есілдер бақилыққа да бала жүрекпен аттанды. Есенқұлдың айтыстағы өзінің тапқырлығы да қазір көп ақындардың бойында, айтыс ақындарының бойында кездесе бермейтін тапқырлық болды. Әзіл қалжыңы қалай сахнада, өзін өзі ұстауы, одан кейін үлкенмен қалай айтысуды, кішімен қалай айтысуды, қатарласымен қалай айтысуды меңгерген бірден бір ақын болатын болса осы Есенқұл болды. Әзілі өте орынды болатын. Қазіргі жұлдызы жарқырап жүрген айтыс ақындарынан ұстаз бола білген ақынның бірі осы Есенқұл.